Қайырлы күн достар, сіздермен бірге Сүлеймен МөлдірАққу. Сіздерге айтарым бар. Менің ең соңғы оқыған кітабым ол Дулат Исабековтің «Қарғын атты» романы. Бұл романда екі басты кейіпкер сомдалған, ол жас жазушы жасын болса, және де жас бойжеткен Бағила. Үлкен өмірге енді аяқ басқалы отырған Бағиланың өміріне жасын деп айтса айтарлықтай үлкен найзағай түскенде болады. Оған себеп болған жасынның өмірге деген ерекше көзқарасы. Бағила жасында алғаш көргенде оның бойынан бір парасаттылықты, ер адамға тән бір қайсарлықты көргенде бүкіл әлемдік тартылыс күшін мойындағандай болады. Кейін олар араласып, бір-бірін жақын тани түседі. Жасын өз ортасынан ой өткір адам болып шығады, ойы озық адам болып шығады. Сондықтан да болар, оның жақын араласатын достары, сырластары жоқ еді. Кейін уақыты дегеле Бағила жасының жалғыз әрі де жақын сырласына айналғанын түсінеді. Көп адаммен араласпағандықтан да болар, жасын Бағиламен сырласқан кезде өзінің Бағилаға деген ішкі сезіммен арпалыса отырып, кейде дөрекі сөзде айтып қалатын болатын Бағилаға. Сол кезде Бағила соншалықты намысшыл қыз болса да, ғашықтықтан өткен бақыт жоқ шығар, ғашықтықтан сірә үлкен мұң бар ма дей отырып, талай түнді жылаумен ұзартқан болатын. Кейін Бағила хабардар болады, жасының семьясы бар, екі баласы бар, отбасылы адам екенін. Бірақ Бағила сонда да жасынға деген сезімін азап пен бақытқа теңеп жүре береді. Ал екі жанның арасында пайда болған бір шығатқан осы сезімнің неге ұласатынын білгілеріңіз келсе, айкітап.кз сайтынан бұл романның толық нұсқасын оқи аласыздар.